30-шы шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, үйіңіздегі жеке шаруаларыңыздағы жақсы өзгерістер сізге сенімділік және қанағат сезімін сыйлайды. Бүгінгі күні сіздің интуицияңыз өте сезімтал. Осының арқасында қаржыға қатысты жерлерде сәттіліктерге қол жеткізе аласыз. Бұл күні жоспар құрып, жауапты шешімдер қабылдаудың аса қажеттілігі жоқ. Себебі, көптеген нәрселер жеңіл, әрі кейбір нәрсе тіпті өздігімен шешіледі. Торпақ, ойланып көріңіз, барлығын ойдағдай жасадыңыз ба? Егер атқарған шаруаларыңыз немесе жасаған есептеріңізден қателіктер байқасаңыз, оларды түзетуге уақытыңыз бар. Бүгінгі күн жаңа жұмыс қауысуға немесе іскерлік қарым-қатынастарды қайта қарастыруға қолайлы болмақ, ал жоспарланған келісімдер ойдағдай өтеді. Егіздер, тыныштықтан жалықтым деп мойымаңыз. Оның орнына жеке өміріңіздегі мәселелерді шешіп, жеке шаруаларыңызды атқарып, күшіңізді қалпына келтіруге тырысыңыз. Егер өзіңізді қоярға жер таппай, ішіңіз пысса, үй шаруаларын қолға алыңыз. Бәлкім, тұрмыстық мәселелерді шешуге ұзақ уақыт араласпай кеткен боларсыз. Шаян, өмірге деген көзқарасты өзгертуге, жаңа нәрселерді бастауға, сіз міндетті түрде бір нәрсе түрткі болу керек деп санайсыз. Алайда оны күткеннен гөрі өзіңізді шабыттандырып, сол түрткі өзіңіз бола біліңіз. Бұл сіздің қолыңыздан келетін шаруа. Кез келген ақпаратқа жіті мән беріп, кез келген жағдайдан өзіңізге пайда шығара аласыз ба, жақсы нәрсені қабылдай аласыз ба, соны ойланып көріңіз. Арыстан, сіз жұмысқа қатты беріліп кетесіз. Сіздің қызметіңіздің аясы кеңеюде мүмкін. Бүгінгі күні нақты шешуіңіз керек проблемаларға бар зейініңізді бұруға тырысыңыз. Осының арқасында қалаған нәтижеге қол жеткізетін боласыз. Бекеш, ешкімге тәуелді болмау қашанда ең жақсы амал бола алады. Сол себепті өзіңізді, айналаңыздағыларды бақылауды доғарғаныңыз жөн. Ақшаңызға абай болуға кеңес береміз. Бүгінгі күні ойламаған жерден көп шығынға батуыңыз мүмкін. Сонымен қатар өз міндеттеріңізге жауапкершілікпен қараңыз. Таразы, сіз шаруаларға кірісуге дайынсыз ба? Қорықпаңыз. Сіздің жаңа бастамаларыңыз сәтті әрі сіздің көңіліңізден шығатын болады. Егер сіз нақты мақсатыңызды таңдап қойсаңыз, сол мақсатыңыздың орындалуына бар күшіңізді салып, беліңізді бекем болыңыз. Саршаян, достарыңызбен, әріптестеріңізбен ұрысып, жанжалдасып қалу ықтималдығы өте жоғары. Осындай мәселелерден құтылу үшін өзіңіздің эмоцияңызды бақылауда ұстап, айтар сөзіңізді ойланып барып айтыңыз. Себебі сіздің шағып-шағып сөйлеуіңіз кейбір адамдардың намысына тиіп, ұрыстың тұтануына себеп болады. Сонымен қатар, өзгелермен жұмыс істеу де сіз үшін біршама қиындықтар алып келеді. Сіз де, сіздің әріптестеріңіз де бір жағдайдасыздар. Сол себепті ұрсатын себеп жоқ. Соны естен шығармаңыз. Мерген, бүгінгі күн сізді жасаған еңбектеріңіз үшін материалдық сыйақылармен қуантпа. Сонымен қатар өзіңізді көрсетіп, қолыңыздан не келетінін дәлелдей аласыз. Жаңа бастамаларды қолға алудың өзі сіз үшін барынша сәтті болмақ. Бастысы жүрексінбеңіз. Теккен төріңіздің сыйақысы лайықты деңгейде болады. Тауешкі, кейбір тауешкілердің армандары бұзылып, шындыққа тура қарауларына тура келуі мүмкін. Бүгінгі күн сіз қателіктеріңізді түзетіп, мәселелердің түйінін шешуге мүмкіндіктер бермек. Сол себепті өзіңізді алаңдатып жүрген мәселелерді шешіп, жеңілдеп қалуға болатын мүмкіндіктерді босқа жіберіп алмаңыз. Суқұйғыш, бұл күні шектен тыс қаталдық танытып, немесе суық болуға тырыспағаныңыз жөн. Әзілқойлық пен оптимистік көңіл-күйде болу көп пайдасын тигізеді. Бүгінгі күні қонаққа барып қайту, достарыңызбен сөйлесу сіз үшін көтеріңкі көңіл-күй сыйлайды. Балықтар,
көп деген балықтар жұмыс жасаудан рахат алады. Тіпті кейбір жұмыстарды аяқтау үшін балықтар көп уақытын жұмысқа арнайды. Шаршайсыз, бірақ есесіне бұл несібеңіздің артуына себеп болмақ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.